Бейбіт күннің батырлары. Осындай атаумен Атырау университетінде студенттік театр фестивалі өтті. Сайыс Исатай Таймалұлы бастаған көтерілістің көсемі. Әрі жалынды жыршысы халқының азаттығын көксеген күрескер. Ел бастаған батыр Махамбет Өтемісұлының 220 жылдығына арналып ұйымдастырылды. Толығырақ бейнематериалда. Деңгенде тұңғыш рет өткен фестивальге 7 аудан және қала бойынша 7 колледж, 2 жоғарғы оқу орны және 3 мектептің білім беру мекемелері өзара бақ сынасты. Жарыс мақсаты ақын, батыр, Махамбет Өтемісұлының тағылымды жолдарын таныстыру арқылы өскелең ұрпақ санасына тарих тағылымын меңгерту. Жаңа ізденістерге жол ашқан өңірдің өнегелі жастарын таныстыру. Олардың достық ынтымақтастығын арттыру. Белсенді жастар арасында іскерлік достық байланыс орнату. Махамбет Өтемісұлы атамыз жаугершілік заманның батыры болып саналады. Ал қазір бейбіт күннің батырлары. Соған сай қазіргі біздің батырларымыз, яғни полицейскийлер, адам өмірлерін құтқаратын қазіргі жедел жәрдемдер, онымен қоса қазір қарапайым адамдар да ең үлкен саладағы адамдарды құтқаруда. Сол қазір бейбіт күннің батырлары. Бұдағы балалардан сұралатын шын жүректен ойнауы, ниеттеніп ойнауы, адамдарға өзінің іс-әрекеті сөз арқылы адамдардың жүрегіне жеткізу, жүректен жүрекке дейді, соған жеткізу, сол арқылы адамдар өзіне насихат аталып өзін сол бағытта қарай дамытады елімізді жерімізді деген сияқты. Біз Жылой ауданынан келіп отырмыз. Осы концерттің ұйымдастырылып отырғанына өте қуаныштымыз. Осы Махамбеттің 220 жылдығының бейбіт күннің батырлары туралы өте керемет концерт өтіп жатыр. Біз осыған өзіміздің бағымызды сынайын деп келіп отырмыз. Және осы батырда ақын бабамыз Махамбет туралы керемет концертіміз, қойылымымыз бар, соны тамашалап отырмыз. Мюзикл жанрында өткен фестивальге техникалық бағыттағы оқу орындары студенттерінен құралған 9 театр қатысты. Іс-шарада батырдың ерен-ерлігі насихатталды. Қатысушылар көрермен көзайымы, үздік актер мен актриса, үздік режиссер секілді 9 аталым бойынша марапатталды. Бұл іс-шара техникалық бағытта білім алып жатқан жастардың жаңа ізденістерге жол ашуына мүмкіндік береді, дейді ұйымдастырушылар. Біз техникалық мамандықтарды дайырлайтын университет біз ғой, бірақ оған қарамастан біз нау жастардың творчествалық жағын дамыту, оның ішінде өзіміздің қазақ батырларымызды білу, оларды бағалау, олардың бойындағы адамгершілік қасиеттерін өзінің бойларына енгізу біздің ең маңызды, ең керекті, ең негізгі мақсатымыз деп есептеймін. Мұндай студенттерге арналған фестивальді ұйымдастыру жастардың тарихты тануына, терең зерделеуіне зор ықпалын тигізетіні сөзсіз. Нұрайым Рүстемқызы, Айзадаға бит Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.